Ассаляму алейкум, сіздермен мен Айжан Айтқалиқызы. Бүгін сіздермен кабачкидан кереметте құймақтар жасайтын боламыз. Сондықтан менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаймыз. Ең алдымен кабачкиді жақсылап жуып, тазалап, осылай сыртын аршып аламыз, қабығын. Керек емес жерлерін алып тастайсыздар, өздеріңізге ұнамаған. Одан кейін үккіштің көмегімен жақсылап тұрып, бәрін бірыңғай өткізіп алатын боламыз. Бірыңғай өткізіп алғаннан кейін міндетті түрде осыған жұмыртқа қосамыз. Жұмыртқадан кейін тұз қосасыздар және оны бірыңғай масса болғанша блендерда езетін боламыз. Мен міндетті түрде құрамын астына жазып кететін боламын. Сол жерден көрсеңіздер де болады. Енді бұл кабачкиларды жаңағыдай блинчик сияқты жаңағыдай жұқа қағып та жасауға болады, немесе кішкентай қылып жаңа мини құймақтар қылып істеуге болады. Сондықтан өздеріңіздің қалауларыңызша. Міне мен толықтай езіп болдым. Енді осыған кішкене қант қосамын. Одан кейін барып сүт құятын боламыз. Кез келген сүт бола береді. Пайызы неғұрлым төмендеу болса болады. Осыны құямын. Содан кейін жақсылап араластырып, ең соңында ұн қосатын боламыз. Мен сұйық май құйған видеом түспей қапты. 2 столовой ложка сұйық май міндетті түрде құйып жіберсеңіздер болады. Сонда сіздердің қамырларыңыз жақсы пісіп шығады, жабыспай. Содан кейін міндетті түрде табамыздың асты жабыстырмайтын болуы қажет. Қыздырып, жақсылап пісіріп алатын боласыздар. Міне осымен дайын болды. Енді қызып тұрған табамызға сұйық май астына кішкене құйып, осы құймақтарымызды орналастырып шығатын боламыз. Қақпағын 1-2 минут жауып қойсаңыздар болады. Сонда беті толық пісіп шығатын болады. Сондықтан мен көрсеткенде етіп пісірулеріңізді сұраймын. Сонда сіздердікі толық пісіп шығатын болады. Міне асты осылай қызарып, әдемі бола бастайды. Сол кезде аламыз да осылай аударып, екі жағын бірдей пісіріп алатын боламыз. Екінші жағына да қақпақты 1-2 минутқа жауып қойсаңыздар болады. Түк те қиындығы жоқ. Қалауыңызша дайын болған құймақтарды қаймақпен жесеңіздер болады, құры өзінде жесеңіздер болады. Ас болсын, осымен дайын.